Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуде 3000-ға жуық түлек 120-дан жоғары балл жинаған. Ал жалпы қатысушылардың 83%-ы, яғни 135 000-ға жуығы шекті балдан асырған. Былтырғымен салыстырғанда бұл бірнеше есе өскен. Бүгін осы тақырыпқа орталық коммуникациялар қызметінде брифинг өтті. ОБТ қорытындылары айтылды, қандай өзгерістер бар, қанша грант бөлінді, түлектердің дайындығы жалпы қандай. Әріптесі Маружан Серік тақырыпқа үңілді. 5 күн бұрын елімізде ұлттық бұрынғай тестілеу аяқталды. Барлығы 162 000 талапкер тапсырыпты. Оның 714-ті ереже бұзып шеттетілді. Қазір постмониторинг өтіп жатыр. Ереже бұзғандар тағы анықталған жағдайда тест нәтижелері жойылады. Бұрын түлек бір рет қана тест тапсырса, қазір әр балаға екі рет тест тапсыруға мүмкіндік бар. Биылғы ұбытының артықшылығы да осында. ұбыты электронды форматта 43 тестілеу орталығында бір компьютер, екі камера, бір тестілінші қағидаты бойынша өткен болатын. ОБТ-ның орташа балы өткен жылмен салыстырған кезде 7 балға өсті, биыл 73 балл болды. 5 адам ең жоғары көрсеткіш алды, бұл 137 балл алды. Ең көп таңдалған пән математика мен физика екен. Екінші орында химия, биология, одан кейін шығармашылық емтихан тұр. 16 000 талапкер емтиханның жаңа комбинациясы математика-информатиканы таңдапты. Ал мамандықтарға келетін болсақ, педагогикалық, техникалық, IT және медицина саласы сұранысқа ие. Сондықтан 73 000 гранттың 60%-ы техникалық мамандықтарға бөлінген. Сондай-ақ өңірлік университеттер биыл басты назарда. Жалпы биылғы өзгерістердің басым бөлігі өнерлік жоғары оқу орындарды қолдау мақсатында жүзеге асырылып жатыр. Барлықтарын білесіңдер, еліміздің студенттердің үште бірі Алматы қаласында, өткені 35 университет осы қалада. Сондықтан биыл осы талапкерлерді өнерлік университеттерге түсуге біз кеңес береміз. Сапа жағынан еш кем түспейді және жатақхана мәселесі де жоқ. Келесі жылдан бастап тест тапсырушыларға аудиторияға өз қаламсабын алып кіруге тыйым салынады. Ұлттық тестілеу орталығының директоры Руслан Емелбаев осылай дейді. Қаламсапты шпаргалка жасыруға пайдаланатындар көп екен, сондықтан енді қалам аудиторияға кіргеннен кейін ғана беріледі. Самый в этом году креативный. Биылғы ең креативті көшіру тәсілі деп костюмінің кеудесін ойып, смартфонды соған салып өткен. Оқушыны айтуға болатын шығар. Осындай тәсілмен ол смартфонның экранына терезе ашып қойған. Сол терезе арқылы ашып жауап отырған. Әрине, біз мұны ахуал орталығы арқылы байқап қойдық. Ол талапкердің ОБТ қорытындысы жойылды. Тест тапсыру тіліне келсек, тапсырушылардың 75%-ы қазақ тілінде, 24%-ы орыс және 0,1%-ы ағылшын тілінде тапсырған. Айта кетейік, осы айдың 13-і мен 20-сы аралығында 7 күн қатарынан құжат қабылдау басталады. Жылдағыдай қарбалас болмас үшін министрлік бұл процесті биыл жеңілдетпек. Яғни басқа қаладағы университетке түскісі келетін түлек үйінен шықпай-ақ, ешқайда бармай-ақ ЕГОВ арқылы онлайн құжат тапсыра алады. Аружан Серік, Райымбек Бегужаев, Жібек жолы.